Әлеметтік жерлерде танымал бола бастаған «Біз біргеміз» челленджіне бас қазақстандықтар да үн қосуда. Карантин кезінде үйде отырған облыс тұрғындары ән орындап «Біз біргеміз» хэштегімен әлеметтік желдегі парақшаларына жүктеуде. Осылайша қауіпті кеселмен күресіп жатқан отандастарымызға қолдау білдіруде. Көтеріңкі көңілкі дертке дауа жанға қуат. Дәргерлер үнемі күліп жайдар жүретін жандардың кез келген кеселді оңай жеңіп шығатын айтады. Алайда карантин жағдайында тәулік бойы төрт қабырғаға қарап, үйде отыру ойын баластырмақ ересектерге де оңай тиіп жатқан жоқ. Әсіресе кішкентай балалары бар аналарға қиын. Сындарлы шақта облыс тұрғындары ауыз біршілікпен ынтымақтың нағыз үлгісін көрсетуде. Әркім өз шаңырағында отырса да, әлеуметтік желі арқылы бір-бірін қолдап рух беруде. Сынақтан сағысын баған Касталов ауданы Көктерек ауылының тұрғындары Көктерек вальсын нақышына келтіре орындап, әлеуметтік желіге жүктеген екен. Қандай жағдай болмасын, біз сіздермен біргеміз дейді жерлестеріміз. Әлемді жайлаған коронавирус біздің елімізді де айналып өткен жоқ. Қазір сақтық шарасын қаперге алмаған қатер көрінеді. Қауіпті кеселмен күресте үйде қалу аса маңызды. Мұны бүлдіршіндер де жақсы біледі. Сәлем достар, мен қазір коронавирустан қалай құтылу керек екен, қалай сақтану керек екен айтайын. Біз деген біріншіден қолдарымызды жуып, жақсылап жуайық, сабындайық. Атанасыз сыртқа шықпайық. Әппесе коронавирус шығып, ұстаған жерде қолымызға жұғып, ішімізге кіріп, ауырып қалуымыз мүмкін. Сондықтан да үйден шықпай, үйде сабақ оқып, кітапты оқиық. Мен осы уақытында кітап оқығанды ұнатамын. Қамданғанға коронавирус қауіпті емес. Осындайда мәселені өзгерте алмасаң, оған деген көзқарасыңды өзгертеген қағида ойға оралады. Карантинді ұйғамақ деп емес, отбасыңа көбірек көңіл бөлетін, оңаша қалып жан дүниеңе үңілетін, өзіңді жаңа қырынан танытатын ерекше кезең деп қарайық. Ең бастысы бәріміз үйде болайық, бәріміз бірге болайық. Халқымыздың тыныштығы мен қауіпсіздігі үшін күн түн демей жұмыста жүрген полицияға рахмет. Адам өміріне араша түсетін дәрігерге маңыз. Өз басын қауіп қатерге тігіп, жедел әрі шынайы ақпарат таратып жүрген Динар Жұмабекқызы, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.